Армысыздар, құрметті көрермендер. Сіздермен мен Анна ютубер арна. Біз бүгіннен бастап қазір Майнкрафт выживание ойнайтын боламыз. Сосын барып жүргенде ойлағанда осылай миттен керка жасап алып, миттен көректі жасадым. Одан кейін барғанда големді бір ұрып қасыдым, арқасын қасып бердім. Менің големім қайда екен? Големім. В общем, достар, короче, қазір мен выживаниеға кіріп бара жатырмын. Иттің ғана баласы выживаниеға. Иттің ғана баласы, иттің ғана баласы, иттің ғана баласы. Давай, давай, кір, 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 кір. Я айтпақшы, должная шаурма. Должная шаурма ойнайықшы. Роблокс. Мен бақырып жылайын сосын. Так. Мен выживание бастадым. Әлгі дейін деген қосайық. Қазір загружение болып жатыр. Тоқтай тұр. Так, загружение дейін. Дейін деген. Так, всегда дейін деген қайда? Всегда дейін. Так, всегда дейін, всегда дейін. А, всегда ночь. Вот, всегда ночьқа қостым. Обратно всегда ночь. Қазір мен 13-ші күннен бастап жердің бәрін қазып өлтіре бастадым. Сонда жерді өлтірмейтін шығармын енді. Достар, қырқаш қайда жерді қазып өлтірген. Бізді тупой деп ойлап қалатын жері. Ойбай, анна ютубер жердің бәрін қазып өлтіреді екен ғой деп. Деп ойлап қалса, еще келіп алып ақымақ айшуақ ойлап қалса. Қазір мен айтпақшы, Skyblock деген бар ғой, Skyblock. Сонымен бір выживать етуге болады ғой. Выживать. Skyblock жазу керек қой, Skyblock. Skyblock емес андай. Белгісіз бұл, белгісіз бір блоктар болады ғой. Skyblock демей бірдеңке дейді әйтеуір соны. Әйтеуір бір бәле дейді әйтеуір. Так, мен қазір енді мынаны былай келемде. Так, мен былай былай бұрып аламын қазір. Так, міне осы бұрып алдым. Так, келесі күнге дейін мен дайындалып келе жатырмын. Так, осылай жердің бәрін қазып-қазып быт-шытын шығарып тастаймын қазір. Жердің бәрін айырып өтемін қазір. Өйткені мен қазір осы жердің бәрін, мына жерлердің бәрін қазір бір сандыққа тығып тастау керек. Ол грядкалар, не үшін грядкалар керек маған? Так, осы жерден бастап бәрін айырып тастап бүткіл жердің бәрін. Мына жерде жер қалмау керек. Ну, енді, иә. Қай жерден бастадым? Ну, в общем, міне. Осы жерден бастап жер қалдырмау керек вообще. Қазір осы жерден бастап жер қалдырмау керек қазір. Так, жердің бәрін қаз, қаз, жердің бәрін қаз. Аямай қаз жердің бәрін. Қазір одан кейін барып, қазір мен должная шаурма ойнаймын. Сосын барып өліп кетсек, онда біттің дей бер. Должная шаурмада әлгі Зеренің скині адамның қанын ішіп келе береді ол. Пока оған түк те бермейсің, пока оған түк те бермейсің, ол сенің алдынан кетпейді әйтеуір. Сосын барып ана бизнес деген бір бизнес деп сұрап жатқан Есуас келеді. И сол Есуасқа неме беру керек ана. Қысқасын айтқанда, ну, түк те бермеу керек, в общем. Хабарласу керек, бір қайдағы бір қап-қара жігітке хабарласу керек. Сол жігіт бойынша анау Есуас кетіп қала ма, бірдеңке істейді. В общем, ол Есуас көзін құртады, в общем, өзін көзін өзі құртады. В общем, сол Есуас келгенде неме істеу керек ана. Айтып тұрмын ғой, хабарласу керек деймін. Ол Есуас неме істейді анау, адамды өлтіреді ол Есуас. Ол Есуасқа ештеңке айтып қажеті жоқ оның. Мен қазір тоқтай тұр, достар, мен қазір жарты күректі тығып тастайын. Пока бізге жарты күрек керек жоқ. Менде күрек деген қатты жеткілікті. Негізі мейттен күрек жасаған енді өте біртүрлі болды. Хотя бы неге темірден жасамадым күректі? Енді мейт күрек енді тез сынады ғой мейт. Мейт ол сондай жұмсақ емес, нормально. Жоқ енді жаман просто мейт күрекпен. Бұны құрып кеткір тастың көзін құртамын. Так, енді мейт күрек менде бар. Бүгіндікке менде мейт күрек. Так, 13-ші күннен бастап мен бәрін қаза бастадым. Міне. Так, мыналарды қазайық. Ну, енді давай Roblox'тың ана неме сөздерін айтайық. В общем, Roblox'та неме істейді анау? Анау бір, қалай анау бір, иттің ғана баласы. Мына Есуас келеді анау, бизнес сұрап тұрған Есуас. Сол бизнесті сұрап тұрған Есуасқа ештеңке айтпау керек, оған ештеңке бермеу керек. Ол Есуасқа, в общем, қысқасын айтқанда, ол Есуасқа түк те бермеу керек, болды, бітті. Түк те бермей көтінді қыста ана көрінген бір қап-қара жігітке звондау керек те болды. Сонымен ол Есуас кетіп қалады. Иә, дереу кетеді ол Есуас. Бірақ ол сосын қайтынан қайт келмеуі мүмкін ол Есуас. Егер де айтып жатқанда мен бірінші күн, ой, бірінші күн деппін ғой, 13-ші күннен бастап мен ұйықтай бастаймын. Так. Ей, бәсе. Кеттік. Төсекке жатып ұйықтайық. Төсекке жатып. Ох, міне ұйықтап жатырмын. Ой, тұр, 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 тұр. 8-ден ночь-ті қосып қойдым. Ну, енді күнде түн бастала береді. Күні кешке дейін түн басталып кетеді. Так, енді мен күрекпен қаза берейін до конца. Ну, енді енді қысқаша достар айтқанда айттым ғой неме істейтінін. Ол Есуас келіп алып. Ол менің қанымды іше береді, сол Есуас келеді. Мен ол Есуасқа түк те бермеуім керек. Ол бизнесмен қоса, бизнес деген сөзмен қоса қоймай ол мені өлтіре бастайды. Ну, енді, иә, оның бизнесіне қарамай сразу хабарласу керек. Дереу хабарласпасаң, онда ол бизнеспен, бизнес деген сөзмен қоса ол адамды өлтіріп тындырады ол. Ол до конца сөйтеді ол. Ну, енді білесің ғой ол. Егер де бірдеңке болмай қалса, онда до конца өлтіріп тындыратын білесің. Ол иттің ғана баласы, ол адамның қанын ішіп әбден бітті ғой уже. Енді солай ғой достар енді. Мен 14-ші күннен бастап мен тастың бәрін қазып тастадым. Мен Майнкрафт ойнап отырып, мен кәдімгі Роблоксты айтып кеттім. Айта беруге болады, ол видеоның алдында түкте емес ол сөз. Так, екінші видеомыз Роблокстағы әлгі Дожная шаурма деген ойын. Ну, қазақша айтқанда донер бірдеңке. Ну, енді донерді орам жапырақты қолыма алып, сосын барып ана бір орам жапырақтан жасалған салат, сосын барып тауықтың еті, одан қалмаса тауықтың еттерін неме істеу керек ана. Сол тауықтың етін саласың, сосын барып бересің сол етпен қоса. Одан кейін барып болды. В общем, достар, енді өмірде солай ғой. Мен уже талай рет ойнап келе жатырмын сол Дожная шаурма деген бір ойындарды. Қазір мен Майнкрафтта өмір сүріп жатырмын. Так, міне. Опять уже камень. Ну, тағы да ма тас? Тас бірдеңе міне шыға береді, шыға береді әйтеуір. Әйтеуір жоқ жерден шығады тасты айтамын. Тасты айтамын, жоқ жерден шығады. Так, енді достар қаза бер, қатты қаза бер. Так. Қаза бер, қаза бер, қаза бер. Алдымыздан тас шығатын жаман, ең жаманы. Күнделікті тас шығарған жаман. Мен максимум қазір 17 күнге дейін бәрін қазып тастаймын. Жүз күндік өмірдің үшінші часты. Үшінші часты емес, үшінші бөлімі. Так, үшінші бөлімі басталды. Так, үшінші бөлімі басталды. Үшінші бөлімін бастап, осымен аяқтау керек үшінші бөлімнен кейін. Так, не істейміз? Үшінші бөлімге дейін аяқтаймыз. Не істеуші едік, ештеңе істемейміз. Так, міне. Так, міне. Міне. Так, мен не үшін жерді қазып жатқанымды білесің бе? Өйткені мен мына жерге кішігірім қала жасайын деген осы өмірде, осы Майнкрафт өмірде. Ну, енді білесің, Майнкрафт выживаниеда неме істеу керек екенін. Онда хардкормен де ойнағандар көп қазіргі заманда. В общем, достар, білесіңдер ғой. Так, мынау қарапайым Майнкрафт. Инстаграмда Roblox туралы не үшін жамандағаны оны ұқпадым бар ғой. Қайдан білемін? Өз бетімен бет алғаты тырқыратып кетті ғой. Былай тұр, шеш шошқа. Былай тұр, кет, кет, жоғал енді. Так, 14-ші күннен бастап тоқтаусыздан қазып отырмын жерді. Так, енді осы жерді неге соншалықты көп қазатынды енді білген шығарсыздар. Дожная шаурманы үшінші түнге дейін ойнап көрейік. Егерден иттің баласы өлтіріп тастамаса. Әлгі бет аузы ырбиған. Ну, қолы Майнкрафттағы сияқты В общем, міне қол Майнкрафттағы сияқты. Денесі жартылай Майнкрафтқа сәл ғана ұқсас тоже. Иә, денесі де Майнкрафтқа ұқсас. Ну, біршама ұқсайды денесі. Денесі де өзі де Майнкрафт әлемдегі адамға ұқсайды. Ну, енді Майнкрафтқа ұқсастар ғой ол. Бәрін айтқанда Майнкрафтқа ұқсас. Бірақ қалай ұқсайтынын білмеймін, әйтеуір түрі бір түрлі адам. Сол адамды түсіне алмадым вообще. Мүлдем түсінбедім сол адамды. Так, міне қазып болдым. Бүгіндікке ол жетеді енді. Так, жердің бәрін қазып тастадым. Тастардың бәрін қазып тастайын. Қазып алып тастайын тастың бәрін, әйтпесе мына жерге бізге мешать етіп отыр қазір. Ты, блин, ё-моё. Заколебал уже. Тастың бәрін мешать етіп отыр бізге. Так, енді алдым, тастың бәрін алдым ғой. О, тастардың бәрін алдым, тас. О, тас, тас. Тас қой, тас, тас, тас. Так, менің қолым қайда? О, міне менің қолым. Көрдіңіздер ме менің скинімді? Ну, енді қазір кеттік, давайте. Ары қарай видеоны жалғастыра берейік. Менің градталарым өсіп келе жатыр. Так, мына. Ой, мына ешек. Так, ой, кетші бар. Жоғалшы. Жоғалшы бар. Шикір жіберек, шикір тыға бер аузына. О, тойды. Ой, бай, ой, ішім ауырып кетті. Так, енді балконға шығып келейік. Қазір кеттік. Қазір, ойбай. Балконға шықпағалы көп болды ғой. Бір айдан аз кетті ғой деймін. В общем, достар, міне менің Майнкрафттағы үйім. Сіздерге ұнаған шығар Майнкрафттағы үй. Егер де ұнаса, онда лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Қазір мен есікті ашайын. Ой, мынау жабылмай қалды. В общем, аузы ырбиған Есуастан екеу ма, үшеу ма солардың. Одан кейін барып дожная шаурма дегендегі бір әлгі соны создать еткен ғой деймін. Кажется, сол ғой деймін создать еткен. В общем, достар, менің үйімнің ауласы бір кеңейіп қалды. Мен бұл аулалардың, в общем, бұл жердің жартысын жоғалтам осылай. В общем, жоғалтам. Жоғалтқаннан кейін көресің қазір не болатынын. Қазір көрсетемін. В общем, мына жердің, мына бір половинкасын былай жұлып аламын міне. Мынаны бір половинкасын былай жұлып аламын. Тура осылай, осылай, осылай келемін де, осылай келемін де. Осылай келіп, осылай келіп, тура бір половинкасын жұлып аламын. Сосын барып мына жердің қазір, опа, міне, мына жердің осы жерге дейін, осы жердің жартысын жұлып алу керек қой. Қысқасын айтқанда. Так, енді мен неме істесем болады? Так, енді ұйықтау керек 15-ші күнге дейін. Қазір кеттік. В общем, көресің ғой қалай қазып тастайтыныңды. Бізге қала жасап шығару керек қой, жартылай болсын. 100 күнге дейін кеттік онда. Так, ұйықтадым, болды. Қатты ұйықтадым, көп, көп ұйықтадым что-то. Так, зомбилардың өзі де жоқ. Бізге керегі зомбилардың өзі. Так, бізде темір киімдер бар ма? Так, мен қазір киемін ол киімдерді. Ой, қайда кетіп қалдың? Так, болды, киіп болдым. Ал енді күректің бәрін салып тастайық. Так, қаншама күрек, ё-моё. Соншама көп күректер жасап тастадым ғой. Так, не болып кетті өзі? Ё-моё, күректің бәрін тығып тастадым. Так, енді маған неме керек екен білесің ба, достар? Қазір мен обещаниемді тығып тастаймын осы жерге деп өтірік бере салса. Қазір шыны керек қазір. В общем, бізге зомбилер керек, зомбилер. Зомбилер керек, зомби. Зомби. В общем, тас балтамен, 3 тас балтамен өлтіріп тастаймыз. Енді біз қазір мирді отырмыз. Так, мирді алып тастаймыз легкий. С легкостью. И және де, достар, түн батырып тастаймыз. Так, енді басталды. Так, ой, крипер. Кет бар, кет бар, крипер. Ведьма, ё-моё, крипер, жоғалыңдар, жоғалыңдар, жоғалыңдар. Қазір бұларды басқа жақтан іздеп табу керек. Қазір, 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 қазір. Достар, мынау деген қазір пауки. Өрмекші бәрібір керек. Біздің выживать еткеніміз осы. Так. Қазір тоқта. Ой, ой. Мә, өлтіріп салдым. Ойбай. А, жоқ, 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 қаш, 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 қаш. Достар, қашыңдар, қашыңдар, қашыңдар. Қаш, ё-моё, қаш. Жынды. Так, достар, бізге не керек екен? Так. Өліп барамын. Алтын алма жоқ менде. Достар, ё-моё, не деген выживание, а? Алтын алма түкті жоқ, а? А, кет, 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 ешек бас. Ауру жынды. Так, достар, мен қашып бара жатырмын, достар. Житель зомбилар еще, ё-моё. Житель зомбилар, ё-моё. Так, енді міне ұйықтап қалдым. Бронямды киіп алдым. Так, достар, житель зомбилар. Ё-моё, достар, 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 мынау деген неге деген құрып кеткірлер. Так. Сындыра ала ма анау? Так, мынау сындыра ала ма, ей? Ох, қалайсың, өкпе. А, жоқ, кет, а! Жоқ. А, кет, кет, кет! А, кет, жоғал бар. Крипер, ёпке. Күзетіп тұрған мен. Так, күзетіп тұрмын мен. Жоғал, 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 жоғал деймін саған. Иттің ғана баласы, жоғал. Жоғал иттің ғана баласы. Ё-моё, достар, менде. А-а-а! Қаншама хп қалды, ё-моё, құрып кеткір. Құрып кеткір хп. Да блин, ё-моё, достар, мынау не деген иттің ғана күшіктері, а? Ет, ет. Өй, алса етті, ё-моё. Соншалықты. Ойбай. Болит мне такое, слышно дегендей ғой. Қазынайым. Енді қайтыңыз. Осылайша айтқанда мен осы өмірге жеткілікті болмай қалдым ғой деймін, а? Так, міне алып алдым. Грядкаларын бәрін жинап алу керек. Так, міне болды. Так, мен 9 грядка бар. Так, енді. Так, енді не істесек? Топор, топор. Ой. Так, сын қалдық қойлардан. Так, қой. Тауық. О, тауық өлтіріп тастадым мен тауықты. Так, тауық өліп қалды. Так, өліп қалды тауық енді. Так, енді не істесек? А, зомби өлтіреміз ба? Зомбиді мен қазір түн жасап тастаймын, одан кейін зомби өлтіремін. Сосын барып мен қазір тоқта, тоқта, келе жатыр, келе жатыр. Келе жатқан рас енді. Келді әне. О, ё-моё, ай-ай! Ай, ауырып кетті, айбай, айбай. Ой, ё-моё, иттің ғана баласы. Қаш, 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 қаш. Қаш, мыналар неден көп, ё-моё. Не мыналар, стак па, неме? Стак зомби келе жатыр ма, немене бөлек? Ей, жоғалыңдар, жоғал! Жоғалыңдар, кетіңдер, кетіңдер. Жоғалыңдар бір, жоғал. Жоғал. Жоғалыңдар, жоғалыңдар. Ох, әне, анау снайпер. Снайпер сұмырай, ё-моё. Не деген снайпер өзі? О. Мә, мә. Крыса, ё-моё. 2 хп. А, жоқ, 2 хп. Одан қалмаса 2,5 хп, ё-моё, жетпейді. Ой, ё-моё, өлдім де қалдым. Достар, менің хпым бітейін деп қалды. Жоқ, кет, кет, кет. Кет бар, кет, кет, кет. Кет бар, жоғал. Жоғал бар, жоғал. Жоғал. Ей, жоғал деймін, жоғал. Жоғал. Ё-моё. Мынау жоғалын да түсінбейді ғой. Қаш. Енді қаш. Қаш. О, ұстай алмайды. Так, енді басталды төбелестің көкесі. Балтаны алып аламыз да кесем бәрін. Ей, қаш, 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 қаз. Мені тірідей өлтіріп тастайды. Так, тірідей өлтіріп тастайды әне. Әне кетті, әне, әне кетті. Ой, ё-моё, крыса сұмырай, ё-моё. Иттің ғана баласы. Ой, өлтіріп тастады мынау мені. Зачем? Зачем вести тебя? Снети. Ой, қалай? Тілімді жұтып қойдым ғой мына жерде. Ой. Так, ой. Кел, кел, кір, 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 кір. Мынау неге сындыра алмайды есікті? О, өлтіріп тастадым. Так, шық. Модтармен төбелесейік кішкене. О, скалят. Шоколад қалайсың? Шоколад. Шоколад. Туй, мынау да бір ұрып қоймады ғой. Шоколад. Шоколад. Ей, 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 ей! Кет бар, жоғал бар. Иттің ғана баласы. Ё-моё, мынау құтыра бастапты ғой мына иттің баласы. Ой, ё-моё, өлмейтін бір бәле әйтеуір. Иттің ғана күшігі, иттің күшігі, иттің күшігі. А, кетті. Крипер. А, ұра алмай жатырмын оны. Ой, мына криперді басқа жаққа апарып жарам мен оны, бар ғой криперді. Так, қазір, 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 қазір. Өрмекті, өрмекті, қалайсың өрмекті? Так, крипер, крипер, крипер. А! Ой, ё-моё. Жоғал, жоқ, жоғал. Кет, кет, а! Кет, кет, бар. Кет деймін саған, кет. Кет иттің ғана баласы. Ой, ё-моё, ой, ой, ой. Достар, сау болыңыздар, достар. Сіздермен мен Анна ютубер арна. Осымен видео аяқталды.